Танымал әнші Қазақстанның жарық жұлдызы Розалі Қожа гастрольдік сапармен Петропавл қаласына келді. Ол еліміздің түкпір-түкпірін аралап, өзінің жеке концертін беруде. Ән кешінде болған Нұрбол Балғабеков кеңірек айтып береді. Белгілі әнші Қазақстанның жарық жұлдызы Розалі Қожаның концертін тамашалауға халық көптеп жиылды. Залда ине шаншар жер болмады. Тіпті оның шығармашылық кешін тамашалауға арнайы Астана қаласынан да көрермендер келіпті. Айта кеткен жөн, ол солтүстік өңірге гастрольдік сапармен араға 3 жыл салып оралып отыр. Халық көбінесе өзінің жақсы көретін әндері бар ғой. Сосын өзіндерінің әндерін сұрайтын шығар деп бәріне дайын болып келдім енді. Бірақ Аллаға шүкір, сахнаға шыққан бетте менің әндерім жақсы көретін тыңдарман екенін сезіндім. Өйткені ешқандай ән айтпай-ақ, сол Роза деген кезде өздері қошамет дегеннен ақ түсіндім. Өз еркімен жақсы көріп келіп отырған. Енді өте қуаныштым. Розалі Қожаның концерті барша көрерменнің көңілінен шықты. Оның жеке концертін тамашалауға шаһар тұрғындары асыға күтіпті. Розалі Қожаның концерті өте жақсы өтті. Нағыз қазақи әндерді айттым. Негізі бұл Әлқожаның концертіне мен көптен көп барам. Мына Петропавлда болған концерт өте жақсы өтті. Концерт жоғары деңгейде өтті. Роза Әлқожаның осы солтүстік өңірге келіп, кереметтей концерт беріп кеткеніне біз ризашылығымызды білдіреміз. Өркендей берсін, өсе берсін, рахмет, осылай келіп тұрсын. Айта кету қажет, Роза Әлқожаның гастрольдік сапары Көкшетау қаласында жалғасын таппақ. Нұрбол Балғабеков, Азамат Жантурин, жаңалықтар қызметі.